Құқық қорғау қызметкерлерінің мемлекеттік тілді меңгеру деңгейі қандай? Петропавл қаласында сала мамандары осы тақырып төңірегінде пікір алмасты. Бас прокуратура жанындағы құқық қорғау органдары академиясының қазақ тілді баршаға пікірталас клубы мүшелерінің айтуынша, шенділер қазақша таза сөйлеп, ойын ашық жеткізуі тиіс. Бұл мемлекеттік тілдің мәртебесін арттырып, қолданылу аясын кеңейтуге мүмкіндік береді. Жиынға қатысушылар елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласын талқылап, маңызды құжаттың мән мазмұнын саралады. Құқық қорғау органдарының қызметкерлері мемлекеттің айнасы болып табылады. Олардың қызметі халықпен тығыз қарым-қатынаста. Олардың әрекеттеріне қарап, халық тек құқық қорғау органдарына емес, бүкіл мемлекеттік билікке баға береді. Сондықтан сананы жаңғырту жұмысын оларға да бағыттау керек деп ойлаймын.